Армысыздар. Қоғамдағы ең өзекті жаңалықтар мәдени өмірдің елеулі оқиғаларын білетін уақыт келді. Эфирде хедлайнер бағдарламасы. Бүгінгі шығарылымнан көретіндеріңіз. Калия жаңа бейнебаянның тұсауын кесті. Бойдақтардың саны бір адамға қысқарды. 30-дан асып отау құрған Руслан VII неке тойын батыстық үлгіде атап өтті. Отпен шаш қиямын деп бас теріңізді күйдіріп алмаңыз. Әлем аруы 2015 тәжі биылда Қазақстанға бұйырмады. Қытайдың Хайнян қаласында өткен сұлулар байқауында Қазақстанның атынан қатысқан Регина Вандышева 13-ші орынды місе тұтты. Осылайша алматылық сұлу үздік 20-лықтың қатарына енген. Ал тартысты додада испан сұлуы Мирейла Лагуна Ройо Әлем аруы 2015 атағына лайық деп танылған. Ал Америкада өткен сұлулық байқауында дүние жүзі аруы 2015 титулы Филиппин өкілі Пия Алонсоға берілді. Айта кетейік, биыл өткен сұлулық байқауы қатысушылардың әбден мазасын қашыртты. Бірі сайысқа қатысуға виза алмай әлекке түссе, енді бірі байқау алдында көйлегін күйдіріп масқара болған. Одан қалды кешіргізушісі ғаламшар аруы 2015 байқауы жеңімпазының есімін қате атап елді дүрліктірген. Кейіннен конвертте берілген есімді қате оқығандығы үшін кешірім сұрапты. Үш келіншек алған еркек кіндіктінің өмірі мен тұрмыс-тіршілігін баяндайтын француздық Боинг-Боинг қойылымын халық неге жақсы көреді? Комедиялық жанрдағы туынды қазақстандық әртістердің сомдауында сахналанды. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Бұл қойылым халық тапжылмай көретін спектакль ретінде Гиннестің рекордтар кітабына енген. Комедия француздық Марк Камолеттидің Боинг-Боинг шығарма желісі бойынша сахналанған. Туынды осы уақытқа дейін 60 елдің сахнасында көрсетіліпті. Бүгінгі күннің өзекті мәселесін қозғайтын спектакльді театрлардың ішінен жас сахна ұжымы осыдан бірнеше жыл бұрын көрерменге ұсынған болатын. Содан бері халық сұранысы бойынша айына бірнеше рет көрсетіліп келеді. Это, наверное, қазір есімде жоқ, бірақ спектакльдердің ішіндегі ең көп қойылған қойылым атақты драматург Марк Камолеттидің шығармасы. Көрермендерге комедиялық жанр болғандықтан ұнайтын болу керек. Халық күліп отырған кезде рөлді сомдау да оңай, демалып көретін қойылым. Шығарма үш әйел алған серінің өмірі туралы баяндайды. Бір қызығы серінің таңдауы әуесерігі қызметін атқаратын қыздарға көзі түскен. Ақырында қыз құмар жігіт екі кеменің басын ұстаймын деп суға кетеді. Мұндай жағдайды өмірде көріп біліп жүрмін деген актриса Ирина сахнада басты рөлін бірін сомдайды. Бұл қойылымда әрбір іс-әрекет жалпы сюжет желісі өмірден алынған. Шын мәнде өмірде осындай ер-азаматтар бар. Осындай қызыққа толы қойылымды көбінесе орта буын өкілдері тамашалайды екен. Нигара Мақсатқызы, Тимур Нұғманов, хедлайнер. Бірнеше бейнебаян түсіріп көптің көзайымына айналған Калия тағы бір туындысын көрерменге тарту етті. Бекеш Алматыдағы белді дәмханалардың бірінде достарын жинап, салтанатты түрде еңбегінің тұсауын кесті. Ал әнбаян халықты қайырымдылық жасауға үндейді. Калия достарының басын тағы да қосты. Еріккеннен емес, елге айтар жаңалығы болғаннан кейін. Танымалдылыққа ұмтылған Бекеш 5 ай бойы дайындалып, бір күнде түсірілген жаңа бейнебаянын алдымен өнердегі үзеңгілестер ернесін, есесіне кем кетігін біл, лебізін естіт. Енді градацияға жол тартқан дүние күйдім сүйдімге құрылған. Айта кетейік, бейнебаянның режиссері Екатерина Суворова бұған дейінде Калияға үш ән баян түсіріп беріп, алғысымен қомақты ақшасын қоса алған. Бұл жолғы жұмысқа маман біраз тер төгіпті. Түсірілім алаңында орын алған оқыс жағдайлар да жоқ емес. Мен армандаған жігітімді ойнаған актер, оған қиын болды. Сол бейнебаянда біздің кішкентай бір сәбиіміздің шарик ұшып кетті де, соны алу үшін бір 20 шақты рет секірген шығар. Ол енді ол әшейін секіру емес, біз оны стульчиктің үстіне қойып секірткізіп, ол жерден
қайтадан оған мініп. Бір қызығы өнерлі сылқым өзін құттықтай жеткендерге гүл әкелмеуін өтініпті. Бүгінгі біздің тұсаукесерімізді қайырымды кешімен бірге өткізіп жатырмыз. Зере Түркменбай деген бір кішкентай сәбиге өте қымбат операция керек болып тұр. Сол зереге арнайы ақша жинасақ деп, бүгін мен қонақтарымды гүлсіз келіңіздер деп сұрап едім, бәрібір де маған енді әдемі-әдемі гүлдер де келіп жатыр. Калияның осындай өтініш немесе шартынан жеңіс қақпа бейхабар болып шықты. Шоу-бизнестегі тұсаукесер туған күн сынды кештерден мүлде қалмайтыны ханым жанына ұлын ерте жеткен. Оны мен білмедім, әдет қой, гүлсіз жүре алмаймыз. Әрине жаңағы менің баламды айтпақшы, гүлдің орнына конверт бере салмайсыз ба деді да, гүлдің ақшасын деп. Сосын мен айттым, ақшаны табады, ал гүл ол жүрекпен деп. Мен ойлаймын, ол Қалияның бөлмесінің біразға дейін бір есін шығарып, әрін келтіріп тұратын жаңағы корзина болады деп. Қанатымсың деп аталатын жаңа бейнебаян жиылған елдің көңілінен шыққандай. Тіпті қонақтар кеш бойы бірнеше мәрте айналған клипті тамашалаудан еш жалықпады. Айдана Құрманғали, Тимур Бошаев, Хедлайнер. Талай аруға сөз салудан шаршаған Руслан Седьмой үйленіп тынды. Әнші Анша мұнша емес Қазақстан Республикасының қоғам қайраткерін жар етіп алған. Бір кездері Метис тобында өнер көрсеткен әншінің қуанышы қалай өтті? Ол туралы келесі бейнематериалдан білейік. Будьте счастливы! Қазақстанда сүр бойдақтар саны бір адамға азайды. Бір кездері атағы дүркіреген Метисі тобының әншісі Руслан Седьмой шаңырақ көтерді. Алайда бұл тойда беташар төз қағысу салты орындалмады. Руслан өз тойына көп шығындалмай, басты үлгіде мерекелеуді жөн көрген. Ал рэпердің таңдауы Анша мұнша емес қоғам қайраткеріне түсіпті. Әнші атағын осылай еселеп алуды жөн көрген сияқты. Өз кезегінде жары Гүлфайруз Құрманғажаева балет өнерінің жұлдызы атанған. Алайда осы күндері город А тобында ән салып жүр. Айтулы мерекесінде Гүлфайруз балериналардың көйлегіне ұқсас киім тіктіртіп әлек болған. Көйлекті тапсырыспен тіктірді. Әркез өзімнің ойымдағыдай болғанын қалаймын. Алыс жақын туыстармен қатар тойға шоу-бизнес өкілдерінен бірлі жарым жұрт жиналды. Бұл кештен домино тобы да төбе көрсеткен. Шаңырақ көтергенің құтты болсын. Сендерге таусылмас бақыт және үйлерің бала шағаға толы болсын деп тілеймін. Заңды некелерін осылай атап өткен жас жұбайлар балайларында шетел аспақ. Айша Төленді, Тимур Нұғманов, Хедлайнер. Жанболат пен Жазира әншіліктен жалықты ма, бүгінде продюсерлік қызметке көшкен. Мүмкін өздерінің орнын басар дуэт құруды қалап жүрме. Ол жағы әзірге белгісіз. Жақында ол мен қыздан құралған жеті деген дуэтті қанаттарының астына алып, ізбасарларына қол ұшын беруде. Біз продюсерлік қызмет жасап жатқан жоқпыз, біз ұстаздық қызмет, қамқорлық қызмет жасап жатырмыз. Дуэт продюсер емеспіз деп ат тонын ала қашқанмен, сұхбат барысында топқа жоғары талап қоятын жасырмады. Себебі киім үлгісінен бастап ән жаздыру, бейне баян түсірісінде жұмыстарға Жанболат мырза біраз қаржы салған. Әрине, жеті дуэтінің барлық қаржысын өз қалтамыздан төлеп көмектесіп жатырмыз. Қасқырды қолымен аулаған батыр ғаламтордың жұлдызына айналды. Жыртқыш аңды қарусыз ұстаған Шығыс Қазақстан облысының батыры бұл видеоны Instagram желісінде жариялаған. Аталған видеодан ер адамның қасқырды еш қарусыз қолымен ұстағанын байқауға болады. Ер жанатты аңшы жабайы аңды тек рұқсатпен ғана аулайтынын мәлімдеген. Шашты тек қайшымен ғана алуға болады деп ойласаңыз, қателесесіз. Осы күндері сән әлемінде шашты жарқ-жұрқ еткен қылышпен, ол аз десеңіз отпен кесетіндер де бар. Толығырақ ықыластырсын деп баяндап берсін. Мадридке бара қалсаңыз, экстремалды шаш алдыруды ұмытпаңыз. Төбеңізде самурай стиліндегі қылышын ойнатып, одан қалды шашыңызды өртіп, зәреңізді алатын Альберта есімді сәнгер сізді қуана қарсы алады. Ерекше мәнермен шаш алу үлгісін ойлап тапқан хейр стилист халықты шошытып, үркітіп, напақасын тауып жүрген
жайы бар. Халық тоқтаусыз келу үстінде, алайда мен тек күнде 20 қонақтың шашын алып үлгеремін. Одан арғысына уақытым жетпейді, сондықтан ерікті шәкірттер тәрбиелеп жатырмын. Шаш арасын жұқартуға сәнгер арнайы темір тырнақтарды қолданады. Тіпті қос ұстарасын қолын алған Альберта уақытының тығыздығына байланысты келушілерді тұрғызып қойып бұрымын сәндеп беруге қауқарлы. Қылышын әрлі-берлі сермеп, шаш күзейтін ол самурайлардан арнайы ілім алғанын айтады. Бұл бойжеткеннің шашын мен 5 секунд алып беруге әзірмін, тез және сапалы. Ең бастысы қауіпсіз. Басыңызға от жағып шаш қию әдісі тағы бар. Бұрымның үшін отпен күйдіру арқылы шаштың ұшталуына жол бермейді. Мен Альбертоның талантына шынымен тәнтімін. Жарым үшін қатты алаңдаулымын. Альберто оның шашын өртеп жүрмесі болғаны. Хейр стилистер шаш алуда қайшының сәнінен қалып бара жатқанын айтады, ал Альберто сынды шеберлер шаш кесуде жаңа тәсілдер ойлап табудан жалығар емес. Ықылас Тұрсынбек, хедлайнер. Хедлайнердің қызықты сюжеттерін YouTube-тан көріп біле аласыз. Сондай-ақ Instagram-дағы Айғұлақ HitTV.kz парақшасынан да оқуға болады. Әзірге осы, амандықпен жүздесейік.